нөмірі 944-ші есепте былай дейді. Мына берілген сан аралығына тиісті ең кіші және ең үлкен бүтін санды көрсетіндер дейді. Ең кіші бүтін сан мына аралықта ол минус 100 болады. Ал ең үлкен бүтін сан ол 97 болады. Өйткен 98 қосалуға болмайды. Енді ең кіші бүтін сан минус 2 болады. Ең үлкен бүтін сан 5-ті алуға болмайды. Өйткен жай жақша тұр екен. 4-ті аламыз. Ең кіші бүтін сан мына жерде бірден кейін бірдің өзін алуға болмайды, 2 болады. Ең үлкен бүтін сан 8 болады. Мына жерде ең кіші бүтін сан 34 минус 34 болады. Ал ең үлкен бүтін сан ол 0 болады. Мына 0-ден кейінгі сан 1-ге жетпейді.